Алло. Мына. Тыңдап тұрмын, тыңдап тұрмын. Хабарландыру бойынша үй сатасыз ба? Иә, үш бөлмелі үй сатамын. Қанша квадрат метр? 67 квадрат метр. Үй қай жылы қай жылы салынған? Үй ма? 2010, иә, 2010 жылы. Қайда орналасқан? Мынау Абай көшесінде ғой, 15-үй. Нешінші қабатта? Үй үшінші қабатта, пәтер жылы, үйдің жанында балабақша бар, мектеп, аялдама бар. Терезелері пластик, ремонт жақсы, ремонтын өзім жасағам. Бір жыл болды ремонтқа. Екі жатын бөлме, бір асхана, қонақ бөлмесі бар. Үй таза, көршілері жақсы. Қанша сұрайсыз енді үйге? Сол 15 миллион деп отырмын, 15 миллион. Қымбат қой, аға. Саудасы бар ма? Бар саудасы. Қанша түсесіз? Келіп көр үйді. Келіп көр, сөйлесеміз. Саудасы бар ғой. Жақсы. Да, обязательно в комментариях напишите, какие слова вы не поняли. И я вам обязательно напишу. Сау болыңдар.